теле жүргүзүүчү болсаң, эмнесе бир мюзиклдарга катышсаң, халык ойлойт да, акынга эмне кереги бар анда? Экинин бири биле бермейт. Мамандыгым боюнча актер экен. Сол кезинде өзүм кызмет иштеген театрдын курамы менен осында коюлумдар коюп концертте. Өзүн жан-жакты таанытууга тырысып баккан акындын чыгармачылык кешинде отандык анчылар да бой көрсөтөт. Көбү өзүм әріптестерім, достарым болгондон кийин аларга кел деп айта алам го, сөзүм өтөт. Басынан сөз асырмайтын бар шығармын. Сизди шатак кумар артисттердин бири деп тааныйбыз. Келмеймин деген жылдыздарды жыдыргасына алып көндүргөн боларсыз. Жок, Кудай сактасын. Угатын адам бар, укпайтын адам бар. Көп адам алдында уялып отурдум да, баарлыгына сыймай калгандан кийин. Чакырылган адам көп, Кудай кааласа түгөл келет. Макпал апамыздан баштап. Ринат Жүнісова ханым шақыртуды қабылдар мекен деген қорқыныш тұла бойын билегенін жасырмады. Бірден келіскенде ол кісі барлық жұмысын сырып тастап, бауыр мен сенің кешіңе барам деген кезде қатты қуандым өзім. Дегенмен халық сізді актер не ақын емес, айтыскер ретінде білет. Есеп беру концертіңізде айтыс өнері төбе көрсете ме? Айтыс болады, Құдай қаласа. Балымбек осы концертке қатысады, сол екеуміздің арамызда бір кішігірім айтыс болады. Дұрыс, енді біздің кеш болғаннан кейін ол айтыссыз болмайды ғой. Тамаша. Алайда Зайтов мырзаның көп өнер иелері секілді республика сарайына өкпесі бар. Шығармашылық кешімді бір өзім жарнамалау үшін, не болмаса бір пайда табу үшін істеп отырған жоқ. Қазіргі жағдайда республика сарайына онша ақша бергенше, керісінше бір балалар үйіне ме бір жағына көмектесуге тырысамын. Қайырымдылық жасасаң, қайырың өзің көресің дейді қазекең. Игі істеріңіздің бастамасы осы болып, әрмен қарай жалғасын тапсын. Айтпақша, екі ай көлемінде дайындық кеткен аталмыш думанды ұйымдастыру аға көкенің көмегінсіз айналып өтпепті. Аттарын атамай қойын, ертең олар маған ренжіп жүр. Жарайды, біз де тығырыққа тіреп, біреуді қинаудан аулақпыз. Айтыс пен мәнді туындыларды сүйер қауымға айтарымыз. 20 наурыз күні студенттер сарайына асығыңыздар.